Саламатсыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Муса. Тұрғындар игілік үшін Текелі қаласында алғаш рет күннен қуат алатын шамдар қойылды. Олар халық көп жүретін саябақтардың біріне орнатылды. Енді демалушылар кешкі уақытта алаңсыз серуендейтін болады. Бұл Мұнақаланың Қора өзені жағалауындағы саябақ. Көпшілік көптеп келеді. Жанға жайлы. Саф ауасы тамылжыған табиғаты бар. Сондықтан мұнда күн-түні тұрғындар серуен құрып спортпен шұғылданады. Десе де кешқұрым түн уағында халық сиреп кетеді. Себебі қараңғы. Жарық шамдары болмаған соң қауіпті дейді. Енді ол күндер артта қалды. Аллея жарқырап, саябақтың көркіне көрік қосты. Осы жерде күніге таңертең разминка жасаймыз, кешкі тренировка болады делінді. Мына жерде тек қана бір жетіспей тұрғаны осы освещение еді, осы мына беговой дорожканың жанындағы освещениелер. Енді міне кешкі бітіріп, соған қуанып отырмыз. Жүрген жастар өте көп қазір, халық риза. Өзенді жағалай 67 көше шамы қойылыпты. Барлығы да күн сәулесінен қуат алады. Қараңғы түскенде шамдар автоматты түрде өздері қосылып, таң атқанда өшіп қалады. Мұндай жарық беретін құрылғылар бұрын-соңды Текеліде болмаған. Жоба жұмыспен қамтудың жол картасымен қолға алынды. 18 миллион теңге бөлініп, 12 текелілік азамат жұмыспен қамтылды. Бұл енді бірінші рет деп отыр ғой. Күн сәулесінен алатын батареямен қуаттанады. Бұл жерде провод деген электропровод тартылмайды. Электроэнергия кетпей, көп экономия болуын, олама деп атырмыз. Қуаттылығы 150 ватт, отандық өнім, Алматыдан. Түн кезінде қараңғы, қараңғы болған кезде әртүрлі жағдайлар болады, қылмыс та болып жатады. Сондықтан соны алдын алу үшін, соны тоқтату мақсатында, көркейту мақсатында біз осындай жоба жасаған болатынбыз. Жастардың, қала тұрғындарының көп жиналатын жерлері бар. Тағы да бір-екі жағалаулар бар, бұлақтың бастары бар, солардың бәріне орнатамыз деген жоспарымыз бар. Биыл Текеліде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 13 жоба қолға алынған. Оларға бөлінген қаржы 1 миллиард 837 миллион теңге. Аясында 150 жаңа жұмыс орны құрылған. Бүгінде жоба негізінде 4 нысан аяқталып, текеліктердің игілігіне берілді. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Көксу мен Ескелді ауданының орталық ауруханасына 2 оттегі концентратор жеткізілді. Сонымен қатар ұлттық волонтерлік желісінің қолдауымен 5000 бетперде сыйға тартылды. Мұнда игілікті істі облыстық жасылтан жастар қанатының еріктілері мұрындық болды. Еріктілер тобы мұнан бұрында дәрігерлерге 590 литр қымыз, 150 литр шұбат, 1100 дезинфекциялық сұйықтық таратқан. Ондағы мақсат пандемиямен күрестегі медицина қызметкерлерін қажетті құрылғылармен қамтамасыз ету. Жалпы пандемия басталғалы бері Ескелді ауданында COVID-19 және пневмонияны жұқтырудың 180 жағдайы анықталды. Оның ішінде бүгінге дейін 130 адам сауығып шықса, 50-і ем қабылдауда. Оттек концентраты қазіргі жағдайда мына науқастарға өте керекті құралдардың бірі, себебі барлықтарыңыз білетінде бұл кезде науқастарда оттек жеткіліксіздігі болады, яғни өкпенің қабынуына байланысты. Сондықтан да осы концентраттар өте жақсы көмек көрсетіліп жатыр. Соның арқасында науқастардың да емделуі жоғары деңгейде. Және де көптеген жаңа препараттар дейміз ғой, дәрі-дәрмектердің барлық жеткіліктілігіне байланысты науқастардың жағдайы жаман емес. Барлығына рахметімізді айтамыз. Енді эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, қазір еліміз бойынша 23281 адам коронавирустан ем алып жатыр. Олардың 100-і бала. Жалпы стационарларда 4151 науқас, ал 19130 адам амбулаториялық жағдайда ем қабылдауда. Жалпы коронавируспен ауырған 423 адамның жағдайы нашар, соның ішінде 106 науқастың ахуалы аса қатты ауыр деп бағалануда. Ал 99 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Жаханнан бірер ақпарат. Бүгінге дейін әлемде 20 миллион 900 000 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 748 000 адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 13 миллион 800 000 адамды аяқтырып қатарға қосты. Кезек Жахан жаңалықтарында.
Жаңа Зеландияда коронавирус жұқтыру дерегі қайта тіркелді. Бұл елде соңғы 4 айда COVID-19 індетімен ауырғандар жоқ еді. Енді 4 адамның бойында вирус бар анықталды. Барлығы бір отбасы мүшесі. Мамандар алдағы 3 күнде науқастардың кіммен қарым-қатынаста болғанын анықтамақ. Әзірге олардың вирусты қайдан жұқтырғаны белгісіз. Отбасы мүшелерінің ешбірі шетелге бармаған, тіпті қаладан да ұзап шықпапты. Ел билігі Окленд қаласында 3 күн карантин жариялады. Тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес берілген. Жаппай жиындарды өткізуге тыйым салынып, компаниялардың көбі уақытша жабылды. Қытайдан шыққан тағы бір аса қауіпті SFTS вирусының жаңа белгілері анықталды. Мамандардың айтуынша, дерт жұқтырғандар алдымен безге қысқандай ауруы мүмкін. Сондай-ақ дене қызуы бірден 39 градусқа көтеріліп, бас ауруы пайда болады. Сырқат дел-сал күйге түседі. Ресейлік мамандар бұл вирусқа қарсы ингаверин препараттарын қолдануға болады деген пікірде. Қазір бұл елде 60 адам осы дертке шалдыққан, жетеуі көз жұмды. Жалпы SFTS вирусы әлемде алғаш рет 2011 жылы анықталған. Мұнан кейін белгі бермеген ауру адамға кенеден жұғат, ал науқастан сау адамға қан немесе сілекей арқылы таралады. Канадада Ред Лейк елді мекенінің 3800 тұрғыны эвакуацияланды. Олар аймақтағы орман өрті салдарынан өз үйлерін тастауға мәжбүр болды. Мамандар тұрғындардың басым бөлігін жақын маңдағы елді мекендерге ұшақпен тасымалдаған. Ред Лейкте шамамен 4100 адам тұрады. Зардап шеккендер мен қирандылар туралы әзірге хабарланбай отыр. Өрт сөндірушілердің айтуынша, қазіргі уақытта орман өрті қалаға жақындап қалған. Желдің соғуы да Ред Лейкке бағытталған. Бүгінде өртенген алқап аумағы 750 гектарға жетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл Ұлы Отан соғысы ардагері Қаймолда Бабашевтың туғанына 100 жыл. Ол 1920 жылы тамыз айында Өтінай ауылында туған. Еңбек соғыс ардагері 1-2 дәрежелі Отан соғысы орденінің иегері. Түрлі дәрежедегі 17 медальмен марапатталған Қаймолда Бабашев өңірдің дамуына өлшеусіз үлес қосқан азамат. Ескелді, Көксу, Қаратал аудандарының құрметті азаматы болды. Осындай өмір жолы өнеге еңбегі ерен тұлғаны белсенді азаматтар облыстық газеттегі Жетісудың қонақжай шаңырағы айдарында ес қалды. Дөңгелек үстелге Наурыз Қылышбаев, Қараша Қараман және Қалабек Тастанбеков сынды белсенді азаматтар қатысты. Еске салайық, ардагер өткен жылы 99 жасында өмірден өткен. Қаймолда ағамыз қос қасырдың куәгері. Бұл ағамыз өзінің білімдарлығы, өзінің арлығы, алғырлығы, өзінің еңбекқорлығының арқасында үлкен биік деңгейге көтерілген, жақсы отбасын тәрбиелеген азамат, жақсы шәкірттерді тәрбиелеген ағамыз. Сондықтан қай тұрғыдан алғанда да қазіргі біздің жастарға ағамыздың өмір жолы, еңбек жолы өнеге үлгі. Енді Талдықорғанда автобустар жолақыны электронды қабылдайды. 15 тамыздан бастап шаһардағы қоғамдық көліктерге валидатор орнатылады. Мамандардың айтуынша, қазір дайындық жұмыстары жүргізілуде. Облыс орталығындағы 196 автобусқа арнайы құрылғы орнатылып, төлем жасау нұсқаулықтары ілінген. Мұнан бөлек жеке жол жүру карточкасы әзірленіп жатыр. Мұны тұрғындар Қазпошта және екінші деңгейлі банктер Сбербанк, Халықбанк және тағы басқа, сонымен қатар LMPay жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінен сатып алады. Қалалық әкімдік өкімімен жол тарифі да бекітілді. Егер де жол карточкасы болса, жол ақы 80 теңге, ал болмаған жағдайда қолма-қол төлемді 120 теңге болады. Айта кетейік, бұл жоба цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. LMPay электрондық билет жүйесінің 9 түрлі төлемдер болады. Біріншіден жаңағы бізде индивидуальная карта оплата болады, содан кейін любой банк карталарын арқасына төлеуге болады. Содан кейін жаңағы мобильдық приложениялар бар, 4 түрі, сол 4 түрін скачивать етіп, біреуін сол арқылы төлеуге болады. Одан кейін жаңағы NFC технология деген бар, смартфон арқылы онда төлеуге болады. SMS пен төлеуге болады. Осындай қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.